главный поставщик. Проводкалар. Қайырлы күн, студентім. Бүгінгі сабақта өтетініміз жеткізушіден, яғни поставщиктен қызмет сатып алу, поступление. Біз білеміз, біз компанияны ашқаннан кейін, біз аренда, офиске аренда аламыз, тағы да көптеген қызметтерді ала бастаймыз. И міндетті түрде олардан құжаттарын барлығын жинаймыз. Енді сол құжатпен ары қарай не істейтінімізді толық қанды осы сабақта түсініп шығамыз. Неге мән беру керек, соның барлығын. Сол үшін мұқият тыңдап, практикалық жұмыстың барлығын істеп, менімен қатар жүріп отырыңыздар. Себебі практикада істелмеген білім, ол білім жетім. Сондықтан да ары қарай кеттік, иә? Қызметтерді келіп түсуін құжаттамалық рәсімдеу. Яғни қызмет жеткізушіге бізге келесі құжаттарды береді. Орындалған жұмыстар актісі, яғни акті выполненных работ. Бұл АВР деп айтамыз көбінесе, есте сақтаңыздар. АВР екі дана беріледі, счет фактура беріледі. Екі, содан кейін 15 күннің ішінде бізге, егер НДС-ке тіркелген болса, олар электронды шот фактура беруге міндетті. Егер де сізде қолма-қол есеп айырылса, ондай сенім хат керек емес. Ол кезде бізге чек береді, фискальный чек, өзінің заңнамаға сәйкес толтырылған. Иә? Ал егер қолма-қол емес, яғни безналмен есеп айырылса, онда бізге сенім хат береді. Тауарды алып кетуге. Кім алып кетеді? Сенім хат. Бәрі жазылады. Ары қарай кеттік. Одан кейін акті АВРК-ның біреуіне қол қойылады да жеткізушіге қайтарылады. Ал екіншісі бізде бастапқы құжаттарда поступление деген папка болады. Сіздерде сода дата бойынша тігіледі. Сол жерде жиналып отырады. Ары қарай кеттік. Бухгалтерға арналған құжатты 1С программасына енгіземіз. Да? Олына меню покупка, поступление ТМЗ и услуг создать дейсіз. Сол жерде прям есте сақтайтын нәрсе осы қызметті сатып алған кезде шығындар бабын жазу керек. Статья затратта міндетті түрде көрсету керек. Себебі ол статья затрат бізде ертен КПН деген отчет бар, сода көрсетіледі. Және де сіздердің бастықтарыңыз қай ақша қайда кетті деп жылдың аяғында сұрағанда, сіз егер статья затратты дұрыс стандасаңыз шығын баптарын, ол жерде мысалға болады. Банктың услугасы, аренда, нежилого помещения, зарплата, налогтар, бәрі-бәрі статьямен тұрса, бізге ертен отчет беруге өте ыңғайлы, және де жылдық отчетті, салықтық отчетті жинауға да өте ыңғайлы болып келеді. Тағы да, енді полны 1С-тегі деректемелерді, құжаттарды толтыру. Мен сіздерге қысқа айтып кетейін. Міне, бірінші номер документы болады. Мен әдейі орысша қалдырдым. Себебі ол сізде 1С-те орысша аталады. Сондықтан қазір бәрін жеке-жеке түсіндіріп кетемін. Номер документы ол автоматты түрде қойылады поступленияда. Ол бізде бухгалтерлық есеп жүргізу бойынша поступленияның нумерация болуы міндетті емес. Сондықтан да ол автоматты түрде қойылады, сол бойынша қала береді. Одан кейін дата. Дата біздікі АВР-дің датасын қоясыз. Міндетті түрде қай датада келді, сол датамен отырғызасыз. Вид операции сатып алу, болмаса басқа операция да болуы мүмкін, бірақ көбінесе сатып алу болады, покупка. Учитывать КПН дегенде НУ дейміз. НУ дегеніміз налоговый учет, болмаса ПР. Салық отчетына көрсетпесек ПР-ны аламыз, бірақ біз үнемі учитывать КПН деп аламыз. Организация біздің мекемеміз, да? Ол автоматты түрде толтырылады, барлық жерде автоматты түрде шығады. Контрагент, контрагент дегеніміз жеткізушінің реквизиттары, яғни оның бин, оның аты, заңды тұлғасы, заңды тұлғаны, жеке тұлғасы, жеке тұлғаны, оны справочниктен іздеп тауып аламыз. Бин бойынша немесе наименование бойынша, болмаса оны жаңадан енгіземіз.
оны көрсетеміз, иә. Договор, егер шарттың деректемелері болса, да, на основании договора жіберілетін болса, онда договорды міндетті түрде қоямыз. Договор бізде любой сделка, иә, бір жылдың ішінде 1000 МРП-дан асса, МРП бізде қанша? 3063 теңге, яғни 3 миллионнан асса, бәрін қосқанда да бір жылдың ішінде, онда біз міндетті түрде шартқа отырамыз. Одан кейін склад. Склад бізде не бірнеше болуы мүмкін. Қай складтан жіберілгенін таңдаймыз. Құжаттардың таблицалық бөлігін толтыру, иә? Бұл құжаттардың ішіндегі таблицасын толтыру. Бұл жерде де номенклатура. Номенклатураны таңдаймыз, болмаса жаңадан енгіземіз. Бірақ дубль жасамаймыз, екеу жасап қоймаймыз. Себебі бұл ертең біздің өзімізге жұмысымызға кедергі келтіреді. НДС процент. Егер сіз НДС жұмыс істесеңіз, НДС-ке тұрмасаңыз, онда сіз без НДС деп таңдайсыз. Ал егер сіз НДС-пен жұмыс істейтін болсаңыз, НДС деп таңдайсыз. НДС бізде 12%. Тағы да НДС-тің порогы, НДС-ке тұру міндеттеледі бізге осы жылы қанша? Сіздер естеріңізден шығармайын керексіздер, автоматты түрде 20 мың МРП. Яғни 60 миллион, да? 60 миллионнан асып кетсе, сіз НДС-ке тұруға міндеттісіз. Қандай режимді қолдансаңыз да. Бізге сатып алынған НДС, иә, осыны қатты ажыратып алыңыздар. Себебі сатып алынған НДС 14-21, ал сатылған НДС, да, бізден кеткен НДС 31-30 болады. Енді қараңыз, вид оборотада общий аламыз, егер пропорциональный методты қолдансаңыз, вид поступленияда мұқият боламыз, үнемі мұқият боламыз бұл жерге, либо НДС пен, либо НДС-сіз деп толтырамыз. Көп жағдайда бұл ертең бізді НДС салық налогы отчеті бар ғой, сонда бұл көрініп тұрады, сондықтан да бұған қатты мән береміз. Қызар, одан кейін тағы да қызметте міндетті түрде шот затратты көрсетеміз. Ол мен жаңа айтып кеттім ғой сіздерге, қандай қызмет ретінде статей затрат дегенді. Солны осы таблицалық бөлігінде көрсетеміз. Ол шығындар 7 немесе 8 разделден таңдаймыз. Қосымша шоттарды үнемі қайталап отырамыз. Ол сіздердің алдарыңызда болу керек. Мен поступлениені айтқан кезде сіздерде де проводканы сіздер біліп отыруларыңыз керек. Шот затратта 72-10, 71-10. 72-10 деген администраторлық шығындар, яғни барлық офистағы шығындар болсын, телефон болсын, болмаса көптеген барлық жаңағы сатып алған қағаз болсын, констовар болсын, барлығы 72-10-ға кетеді. Ал 71-10-ға реализация шығындар, мысалы, біз көмір сатып алдық, иә? Көмір сатып алдық, оны бізге не алып келді? Сол көмірді жеткізді. Яғни оны 71-10-ға отырғызсаңыздар болады. Ол именно сол сатып алынған көмірге тиесілі шығындар. Осының барлығын есте сақтаймыз. Статья затратты справочниктен таңдаймыз. Болмаса, оны жаңадан енгіземіз. Жаңадан енгізген кезде оның автоматты түрде жылдық отчетта тұру үшін толтырамыз графасын. Оның бәрін сіздерге көрсетем. Подразделениені таңдаймыз. Енді проводкаларға тоқталайық. Я, міні проводкалар. Бізде всегда проводкаға тоқталамыз. НДС-сіз қызмет алу, я, 72-10. Яғни бізге қызмет келіп түседі. Ал, естественно, жеткізушіге поставщиктің алдында қарызымыз көбейеді. Да? Сонда бізде 72-10, 33-10 болады. Поступлением проводкасы без НДС. Ал егер НДС пен болса, сумма бөлінеді, да, НДС 72-10, 33-10 по кредиту и дебет 72-10, 14-21 бөлінеді.
Ары қарай кеттік. Енді сіздерге үй тапсырмасы, видео сабақтарды қараңыз, практикалық сабақты қарап шығамыз, материалдардың барлығын алып оқимыз, тест тапсырмаларын орындаңыздар және де Одинесте сіздерге бүгін төрт түрлі қызмет түрі көрсетіледі, соның барлығын орындап шығамыз. Қазір осыдан кейін практикалық сабаққа көшіп, практика жүзінде осы айтқан поступленияны Одинесте жасап көреміз және де оны міндетті түрде оборудкадан тексереміз.